Екі күнге созылған келіссөздерден кейін Ресей, Украина және Еуроодақ қыс мезгілінде газ тасымалдау жөнінде келісімге келді. Келер жылдың наурыз айының соңына дейін Еуропаға үздік көгілдір отын жеткізілмек. Сонымен қатар Украина Ресей алдындағы қарызын кезең-кезеңмен өтейтін болады. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Ұзаққа созылған үш жақты келіссөздер нәтижелі болды. Еурокомиссия төрағасы Жозе Мануэль Баррозу Украина, Ресей және Еуроодақ елдері қыс мезгілінде бір-біріне газ жеткізуге уағдаласқанын айтты. Әрине, тараптардың мұндай бітімге келуі оңайға соқпады. Әрі Еуропаны мазалап келген көгілдір отын мәселесінің осылай шешілуі жақын арада қызметінен босатылатын Жозе Мануэль Баррозу үшін де маңызды еді. Бұл барлығымыздың энергетикалық қауіпсіздігіміз үшін жасалған маңызды қадам. Мен көгілдір отын жеткізуші немесе тасымалдаушы елдер ортақ мүддені ескеретін келісім ережелерін толығымен сақтайды деп сенемін. Келісім бойынша Украина Ресей алдындағы қарызын өтеу керек. Халықаралық қаржы қоры мен Еуроодақтың Украинаға берген қаржылай көмегі осы мақсатқа жұмсалмақ. Жақын күндері 1,5 миллиард доллар көлеміндегі бірінші транш Газпромның есеп шотына түсуі тиіс. Ал жыл соңына дейін Киев 3,1 миллиард доллар көлеміндегі қарызын төлеуі керек. Украинаның нафтагазы биыл және өткен жылдары қараша және желтоқсан айларында көгілдір отын жеткізген Газпромға 1,45 миллиард доллар төлейтіндігін мәлімдеді. Ресей үкіметі жақын күндер Украинаға 100 долларға дейін жеңілдік беретін құжат қабылдамақ. Сонда газдың 1000 текше метрі 385 долларды құрайды. Энергетика жөніндегі еурокомиссардың айтуынша, Украина газ бойынша берешегін халықаралық қаржы қоры бағдарламасымен арнайы қорлардың қолдау арқылы өтемек. Нафтагаз компаниясы да өз резервін жұмсайтын болады. Сонымен қатар Еуроодақ еуропалық көмек көрсету бағдарламасы аясында келер жылдың көктемінде жаңа траншқа қаражат бөледі деп күтілуде. Назерке Абдрахманқызы, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Бельгия, Брюссель.